Сәлеметсіздер ме? Бейне дәріс Қазақстан Республикасы мемлекет және құқық тарихы пәнінен. Сабақтың тақырыбы 6-шы және 12-шы ғасырлардағы Қазақстан мемлекеті мен құқығы. Сабақтың мақсаты ежелгі Түрік империясының мемлекеті мен құқығын анықтау. Түркі қағанатының қалыптасуына назар аудару. Сонымен қатар сот және әскери жүйесі, құқықтық жүйесі, меншік, мұрагерлік, әмеңгерлік нормаларды меңгеру. Сабақтың жоспары. Кіріспе. 6-12 ғасырлардағы Түрік мемлекеттерінің мемлекеттік құқықтық жүйелері. Түрік қағанатының құрылуы. Түргеш және Қарлұқ қағанаттары. Оғыз мемлекеті. Ертедегі феодалдық Қарахан мемлекеті, Қимақ және Қыпшақ мемлекеттері, Найман және Керей ұлыстары. Қорытынды. 6-шы ғасырдың ортасында Жетісу мен оңтүстік Қазақстан жерінде әлемдегі аса ірі қуатты империялардың бірі Түрік империясы құрылып, жаңа этникалық түрік тілдес халықтардың іргесі қаланды. Түрік мемлекетінің құрылуы бүкіл адамзат тарихында белгілі бір кезеңде бетбұрыс дәуірі болды деп белгілі ғалым Лев Гумилев өзінің көне түріктер деген зерттеулерінде жазды. Көне түрік мемлекеті шығыс мәдениеті мен батыс мәдениетін жалғастырушы ғана емес, сонымен бірге ол өз мәдениетін мемлекеттік құрылысы мен идеологиясын жасады. Әлемдік тарихта үлкен із қалдырды. Түрік сөзі мықты, күшті деген ұғымды білдіреді. Алғашында түрік сөзі саяси сипатта болып, түрік қағанының негізін салған Ашина тайпаларының далалық ақсүйектер тобының бірлестігін білдірген. Кейінірек түрік қағанатына бағынған тайпалар атауына айналған. Түрік мемлекеттерінің мемлекеттік құқықтық жүйелері. Түрік қоғамы әрбір адамның тұлға ретінде құқыққа ие болуын мойындамады. Түріктердің түсінігі бойынша тұлғаның құқық қабілеттілігі руға, жатаққа байланысты болды. Көшпенді қоғамда бұл экономикалық қатынастың тікелей өнімі мемлекет және құқы тәрізді өзгермелі құбылыс, яғни құқықтық қабілеттілік атанған қоғамның сол дәуіріндегі даму деңгейіне қарай қоғамдық құрылым жиынтығымен қарастырылды. Империя дәуірінде қағанатта әлеуметтік дәрежесімен тең емес құқықтық қатынастағы көптеген әлеуметтік топтар болды. Аталған топтар елге тарихының әр түрлі кезеңде қосылған әр түрлі ру топтары, құлдар, әскери тұтқын құлдар, әскерлердің жаулап алу нәтижесінде қағанатқа кіруге мәжбүр болған социумдар болып табылады. Түріктердің құқығының негізгі бастауы қайнар көзі әдет құрып болды. Көшпелі түрік елі жағдайында құлдарға, малға, еңбек құралдарына, тұтыну заттарына, әшекей заттарына ғана жеке меншік болды. Жер қоғамдық меншік болып саналатын еді. Жер жеке адамның меншігі болмаған. Жер қауымның, ру тайпаның меншігінде болды. Жерді бөлуді, пайдалануды қаған оның атынан ру тайпа басшылары шешті. Түріктер көшпелі халық болғандықтан отбасы патриархалдық сипатта болды. Әке отбасшысы болды, әрі оның айтқаны орындалатын еді. Ер адам бірнеше әйел ала алады. Қаған әулеті өздеріне тең отбасылармен құда түсті. Түргештер
Батыс түрік қағандағы 5 арыс дулатының беделді тайпасы. 6-шы ғасырдан бастап, Батыс түрік қағандағы дәуірдегі дулат тайпасы болған түргіштер әлі өзен мен Шу өзен аралығында, әлі Алатаудың Балқаш көлінің оңтүстігіне дейін өңірде көшіп қонып жүрді. Түргеш қағанатының саяси жағдайы тым ауыр болды. Түргеш қағанатының басты төнген қауіп батыстан қаптаған араб шапқыншылығы болды. Қазақстан және көршілес аймақтардың ортағасырлық этникалық тарихы түркілер тарихымен байланысты. Қазақстан жерінде түрік тектес, түрік тілдес тайпалардың көне заманда да болған ескереміз. Бірақ нағыз түркілердің этникалық тарихы 6-шы ғасырдан басталады. Қазақстан тарихында бұл мерзім түрік дәуірі немесе қазақ мемлекеттігінің түркілік кезеңі деп аталады. Ендіше Қазақстан тарихының сол айтулы түрік дәуірі қазақ этногенезі мен мемлекеттілігін материалдық және рухани мәдениетінің қалыптасуына, дамуына ерекше басым орын алады. Ал келесі 6-шы мен 12-шы ғасырда да пайда болған мемлекеттер туралы, яғни түргеш, қарлұқ қағанаттары, оғыз, қарахан, қимақ, қыпшақ мемлекеттері, найман және керей ұлыстар туралы бейнероликтерде көрсетеміз. Түргештер туралы не білесің? Бұл мемлекет қалай құрылды? Түргештер қандай қауіптермен күресті? Сұлу қаған жайлы не айта аласың? Түргеш қағанатының тарихы қалай аяқталды? Осы сұрақтарға жауап берейік. Түргештер туралы не білесің? Бұл мемлекет қалай құрылды? Тәуелсіздігінен айырылғанымен түркі тайпалары Тан империясына қарсы үздіксіз көтеріліске шықты. Олардың ішінде тек түргеш тайпасы 8-ші ғасырдың басында өз мақсатына жетті. 704-ші жылы түргеш тайпасы Үшлік көсемнің басшылығымен қытайларды жеңіп, Жетісуда өз мемлекетін құрды. Қағанаттың негізгі жер аумағы Жетісу өңірі, яғни Орта Азияның оңтүстік шығысындағы Шаш қаласынан Шығыс Түркістандағы Бесбалық, Тұрфанға дейінгі аумақты қамтыды. Бас ордасы Суяб қаласы болса, жазғы ордасы Күнгітте болды. Бұл қаланың орны Іле өзенінің бойынан табылған. Қағанаттың негізін түргеш тайпасы құраған. Олар сары түргештер және қара түргештер болып бөлінген. Түргештер туралы алғашқы деректер 6-шы ғасырдан белгілі. Олар туралы деректерді Қытай жылнамалары мен күлтегін жазбаларынан кездестіруге болады. Түргештерге кімдер қауіп төндірді? Түргеш қағанаты 20 саяси әкімшілік аймаққа бөлінді. Олардың барлығы қағанға бағынышты болды. Үшлік қағанатта 2 жылдай билік құрып, 706 жылы қайтыс болды. Осы жылы арабтар Хорасан өңірін жаулап алып, Мәуреннахр жеріне әскери жорықтарын бастайды. Арабтардың атақты қолбасшысы Кутайба ибн Мүсілім 8-ші ғасырда Орта Азияға басып кірді. 711 жылға дейін билік құрған Сақалдың кезінде Түргеш қағанатының ішкі және сыртқы жағдайы өте күрделі болды. Билік үшін сары түргештер мен қара түргештер арасында талас тартыс жиілей түсті. Ал сырттан Шығыс түрік қағанаты, арабтар және Тан империясы қауіп төндірді. Шығыс түрік қағанатының билеушісі Қапаған 711 жылы түргеш әскерін жеңіп, қағанатты өзіне бағындырды. Сұлу қаған жайлы не айта аласың? Сұлу қаған 715-738 жылдар аралығында Түргеш қағанатын басқарды. Біраз жылдар бойы ішкі және сыртқы талас тартыстардан тұралаған Түргеш қағанаты Сұлу қағанның тұсында қайтадан күшейеді. Яғни, билік қара түргештердің қолына өтеді. Қаған ордасы Тараз қаласына көшіріледі. Сұлу қаған Шығыс түрік қағанатымен қалыптасқан жағдайды туыстық жолмен шешіп, Тан империясымен де бейбіт келісімге келеді. Осылайша бар күшін арабтарға қарсы жұмылдырады. 723 жылы түргештер алғаш рет
Ферғанадағы қарлықтармен және шаш халқымен біріге отырып, арабтарды жеңеді. Осы соғыста батылдығы мен ер жүректілігін танытқан сұлуға арабтар сүзеген деген ат береді. 736 жылы түргештер қарлықтармен бірге отырып, Тоқарстанға дейін жетіп, арабтарды екінші рет жеңеді. Түргеш қағанатының тарихы қалай аяқталды? 738 жылы сұлу қаған қол астындағы Бағат Арханның қолынан қаза табады. Қайтадан басталған ішкі талас тартысты Қытай империясы шебер пайдаланып, 748 жылы Суяпты қиратып, Шашты басып алады. Алайда 751 жылы Атлақ шайқасында арабтар мен қарлық түргештердің біріккен одағы Қытай әскерін жеңеді. Бұл жеңіс Орта Азия жеріндегі Қытай империясының билігін бір жолата жояды. Әлсіреген түргеш мемлекеті қарлықтардың қысымынан 756 жылы күйрейді. Қарлықтар тайпасы қайдан шықты? Қарлықтардың мемлекетін қалай сипаттайсың? Бұл мемлекеттің ыдырауына не себеп болды деп ойлайсың? Осы сұрақтарға жауап берейік. Қарлық тайпасы қайдан шықты? Қарлықтар Алтай таулары мен Балқаш көлінің аралығын мекендеген көшпелі тайпа. Олар 7-ші ғасырдың соңынан бастап Шығыс Түрік қағанатының ықпалында болды. Тек 756 жылы түргештерді ығыстырып, Жетісу аумағына өздерінің саяси үстемдігін орнатты. Құрылған уақытынан бастап Қарлық қағаны мемлекет аумағын кеңейтуді қолға алды. Қарлықтардың мемлекетін қалай сипаттайсың? 766 жылы түргештерге тиесілі болған Тараз және Суяп қалалары мен Жетісу жері толығымен қарлықтар жабғуының қолына өтті. Саяси және әлеуметтік биліктің қарлық көсемдерінің қолына өтуі Жетісуда қарлық мемлекетінің түпкілікті қалыптасуына әкелді. Өздеріне бағынышты жерлердің шекарасын одан әрі кеңейтуді көздеген қарлықтар 766-775 жылдары Қашқарияны басып алды. 8-ші ғасырдың аяғында қарлықтар Ферғанаға өз ықпалын таратты. Араб географы Ибн Хаукаль қарлықтардың шекарасы жайлы қарлық тайпаларының еленген жері бір шетінен екінші шетіне дейін 30 күндік жол деп жазды. Ал Әл-Марвази қарлық құрамында 9 тайпа болғанын айтады. Қарлықтардың құрамына Жігіл, Яғма, Бұлақ, тағы басқа тайпалар кірген. Бұлардың ішінде Бұлақтар жетекші тайпа саналған. 8-10 ғасырларда қарлық тайпалары Қазақстанның Жоңғар Алатауынан бастап Сырдың орта ағысына дейінгі аумақты иемденді. Көшпелі қарлықтар Балқаш пен Ыстықкөл арасында Шу, Іле, Талас өзендерінің бойында Отырарға дейінгі аралықта көшіп жүрді. Қарлықтардың билеушісі Жабғу болды. 840 жылдан бастап Жабғу қаған атағын алды. Көшпелі тайпалардың билеуші ақсүйек топтарының қолында жайылымдар мен құнарлы жерлер ғана емес, қала орталықтары да болды. Қарлықтар елінде Тараз, Құлан, Мерке, Атлақ, Балық, Барысхан сияқты барлығы 25 қала мен қыстақ болған. Бұл мемлекеттің ыдырауына не себеп болды деп ойлайсың? Қарлықтардың қалалары Ұлы Жібек жолының бойында орналасты. 9-ші ғасырдың аяғына қарай ислам дінін таратуды көздеген арабтар алдымен Испиджабты, кейін Таразды бағындырды. Қарлық қағаны өз ордасын Қашқар қаласына ауыстырды. Бірақ арабтардың билігі қарлық қағанатына қараған өлкелердің бәріне бірдей жүрмеді. Ішкі және сыртқы күрестердің нәтижесінде қағанат әбден әлсіреді. Бұл жағдайды шебер пайдаланған қарсыластары 940 жылы Баласағын қаласын басып алды. Осыдан кейін Жетісуда билікті қарахандықтар иеленді. Нәтижесінде 940 жылы қарлық мемлекетінің ғұмыры тоқтады. Оғыздар туралы не білесіңдер? Оғыздардың саяси тарихы туралы білгің келеді ме? Неге оғыздар мемлекеті ыдырады? Берілген сұрақтарға жауап берейік. Оғыздар туралы не білесіңдер? Орта ғасырлық Қазақстан тарихында ерекше орны бар елдердің бірі Оғыз мемлекеті.
8-ші ғасырда оғыз тайпалары Алтай тауларының батыс беткейлеріне, Ертіс бойына, Жетісу өлкесіне қоныстанды. Осы кезеңде алдымен түргеш, кейіннен қарлық тайпаларының күшеюіне байланысты оғыздар батысқа жылжи бастады. 9-ші ғасырда Ертіс бойында болған ұзақ жылдарға созылған күрестің нәтижесінде қыпшақтар оғыздарды орталық Қазақстан мен Сырдария бойына ығыстырды. 9-шы ғасырдың аяғына қарай оғыздар Еділ мен Жайық аралығын басып алды. Ұлан ғайыр өлкені емденген оғыздар 9-шы ғасырдың соңына қарай оғыз мемлекетін құрды. Оғыздардың саяси тарихы туралы білгің келеді ме? 9-шы ғасырдың аяғынан 11-шы ғасырдың басына дейінгі уақытта оғыздардың тайпалық бірлестігі қазіргі Сырдария бойынан Еділ өзеніне және Сібірге дейінгі аралықта мекен етті. Мемлекет астанасы Сыр бойындағы Янгикент, Жаңакент қаласы болды. Оғыздардың саяси бірлестігінің құрылуы ұзаққа созылған жаугершілік жағдайда өтті. Олар 965 жылы Киев Русімен одақтаса отырып, Хазар қағанатын талқандайды. Осы ғасырдың аяғына қарай Еділ бойындағы бұлғарларды жеңеді. Осылайша батысқа жылжи отырып, мемлекет шекарасын кеңейтеді. Осы уақытта Орта Азия мен Қазақстан аумағында оғыз дәуірі деп аталатын тарихи кезең басталды. Мемлекет өз дәуірінде дамудың тамаша үлгісін көрсетті. Араб географтары 10-шы ғасырда Алтай мен Еділ арасындағы кең байтақ өлкені Мафазат әл-Гузия, яғни оғыз даласы деп атады. Оғыздар мемлекетінің әлсіреу себебі неде? 10-шы ғасырдың аяғына қарай оғыз мемлекеті саяси жағынан әлсірей бастады. Мемлекеттің әлсіреуіне үздіксіз жүргізілген жаугершілік соғыстар мен халықтың мойнына салынған өте ауыр алым-салықтар әсер етті. Шах Мәліктің кезінде оғыздар 1041 жылы Хорезмді бағындырғанымен, Орта Азия жерінде күш ала бастаған қыпшақтар оғыздарға қысым жасап, оларды 11-ші ғасырдың басына қарай Сырдария мен Арал өңірінен ығыстырып шығарды. Оғыздардың басым бөлігі Кіші Азия жеріне қарай қоныс аударуға мәжбүр болды. Махмуд Қашғаридің сипаттауына қарағанда, оғыздардың руының саны 24 болған. Оғызнама Қорқыт Ата кітаптарында оғыз тайпаларының бұзоқ, ұшоқ аталатын екі одаққа бөлінген туралы айтылады. Бұзоқтардың қонысы қазіргі Қазақстанның ел ордасына жақын жерде орналасқан еді. 10-шы ғасырдағы географ Әл-Идрисидің айтуынша, оғыз қалаларының көп болғаны сонша, олардың барлығы солтүстіктен шығысқа қарай созылып жатыр. Оғыздардың астанасы Янгикент, Жаңакент қаласының орны Сырдарияның сол жақ жағалауында әлі сақталған. Қазақстан жерінде дамыған орта ғасырлық мемлекеттің бірі Қарахан мемлекетінің құрылу тарихын білесің бе? Қарахан мемлекетінің қоғамдық құрылысының ерекшелігімен таныссың ба? Қарахан мемлекетінде жер иеленудің қандай түрлері болды? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Қарахан мемлекеті қалай құрылды? Қарахан мемлекетінің құрылуы Қарлық қағанатының ыдырауымен байланысты. 942 жылы Білге Күл Қадыр ханның немересі Сатық Боғра мемлекеттің негізін қалады. Жаңа құрылған мемлекеттің аумағы Жетісу мен Шығыс Түркістан жерін алып жатты. Алғашқы орталығы Ордакент, Қашғар, кейін Баласағұн болды. Қарахан мемлекетінің құрамында Жікіл, Яғыма, Тухси, Болат, Қарлық тағы басқа түркі тілдес тайпалар болды. Қарахандардың қоғамдық құрылысы жайлы не білесің? Қарахан мемлекетінде ерекше әскери әкімшілік басқару жүйесі орнады. Басқару жүйесінің ең басты ерекшелігі Арсылан және Боғра әулеттерінің қатар билік құруы болды. Билік мұрагерлік жолмен берілді. Билік иелерінің қатарына хан ұрпақтары, тегіндер, ілік хандар, бектер, нөкерлер жатты. Уәзірлер ханның кеңесшісі қызметін атқарды. Ханның саяси әкімшілік іс жүргізетін орталығы Орда деп аталды.
Qaraqan memleketinde jer elenudin qanday türleri boldı? Memlekette jer elenu men salıq jinau jüyesi özgeşe boldı. Qaraqandıqtarda iqta dep atalatın jer elenudin erekşe türü qalıptastı. Onu elenuşilerdi iqtadar dep atadı. Bunun mene, xandar öz tuskandarına belgili bir aumaqtan salıq jinau quqığımen birge jer iqta siladı. Burun bul salıq memleket paydasına jinalatın. Dinbasılar men dini mekemelerge iri jer elenuşiler, köşpeli əsker basılar ösiyet etip berilgen jerlerde bolgan. Ol jerlerde vaqıftıq jerler dep atagan. Vaqıftıq jer yerleri salıqtan bosatıldı. Qıymaqtar turalı ne bilesiñder? Qıymaqtar qanday tarihi mura qaldırdı? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Қимақтар туралы не білесіңдер? Бірінші. Қазақ даласындағы ірі өзендердің бірі Ертіс өз бастауын Алтай тауларының қарлы шыңдарынан алады. Ертіс өзенінің орта ағысында 9-шы ғасырда қимақ қағанаты дүниеге келді. Қағанаттың орталығы саналған Имақия темір қақпалы бекінісі, зәулім ғимараттары бар ірі қала болған. Екінші орталығы Алагөлдің шығыс шағында орналасқан Карантия қаласы. 10-шы ғасырдың аяғында Қимақ мемлекеті шекарасын ұлғайтты. Қимақ тайпалары Орал тауының қыраттарынан Арал теңізіне дейінгі, сондай-ақ орталық және шығыс Қазақстан мен Жетісудың солтүстік шығысына дейінгі кең алқапты жайлап, көшіп қонып өмір сүрді. 10-шы ғасырдың аяғы мен 11-шы ғасырдың басында Қимақ мемлекеті әлсіреп, жеке мемлекет құруға ұмтылған қыпшақ хандарының және басқа тайпалардың көшіп келуінен ыдырай бастады. Қимақтар қандай тарихи мұра қалдырды? Араб ғалымы Әл-Идриси қимақтардың 16 қаласын атайды. Бұл қалалардың басым бөлігі Ертіс және Алагөл алқабында орналасқан. Сонымен қатар қалалар көбінесе сауда жолдарының бойында орналасқан. Әл-Идриси өз шығармасында қимақтардың қалаларына тән ерекшелік олардың барлығының жақсы бекінгендігінде және әр қалада өз әскерлерінің болғандығында деп жазылған. Қалаларда Ертіс өзенімен тікелей байланысқан суландыру жүйелері болған. Әл-Идриси қимақ елін сипаттай келе, су олардың көшелері, базарлары, ғибадатханалары мен үйлерінің көпшілігін аралайды дейді. 2013 жылғы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті жүргізген кешенді экспедициясы жұмыстарының нәтижесінде қимақтардың бірнеше қалашығын ерекше көруге болады. Ақсарай қимақ қағанатының астанасына жақын орналасқан билеуші әулеттің қаласы болған. Ақсарайдан 30 шақты үйдің орны табылды. Қаланың оңтүстік бөлігі 1970 жылдары жол салу кезінде тереңнен табылған. Ақжылан қаласы Ертіс өзенінің оң жағалауында орналасқан. Дарияның қабағында орналасқан бұл қалашы қимақ заманындағы әулетті бектің ордасы болған. Сырлы қала мен Құргөл қалашықтары солтүстігі Ертістің ішкі саласы Ақсу өзеніне, батысы Қазалы көліне, ал шығысы Құргөл арасына дейін орналасқан елді мекендер. Парсы тарихшысы Гардизи қимақтар құрамында 7 тайпа болғанын жазған. Олар Эймурлер, баяндурлар, татарлар, ланиказдар, ажларлар, имектер және қыпшақтар. Ең атақтылары қимақтар мен қыпшақтар. Қағанат билеушісін қаған, одан екі саты төмен лауазымды ябғу, жеке тайпа көсемдерін шат түтік деп атаған. Қимақ шонжарлары 10-шы ғасырда ислам дінін қабылдай бастады. Әбу Даулап қимақтарда жазу мәдениеті болды. Олар өздері жазу жазатын қамыс өсірді деп жазды. Ертіс бойынан Тарбағатай тауларынан 9-10 ғасырларға жататын түркі жазуы бар қола айналар табылған. Қимақ мемлекеті өз заманында дамыған мемлекеттердің бірі болды. Бұл мемлекеттің орнын Қыпшақ хандығы басты. Қыпшақ мемлекетінің құрылуына қандай жағдайлар әсер етті? Дешті Қыпшақ даласы туралы не білесің? Қыпшақтардың этникалық құрамы жайында қандай пікірлер бар? Қыпшақ саяси бірлестігінің ыдырауына не себеп болды? Енді осы сұрақтарға жауап берейік.
Қыпшақ мемлекетінің құрылуына әсер еткен жағдайлар. Қазақ жерінде бір ғасырдан астам уақыт өмір сүрген Қимақ қағанаты құлап, саяси үстемдік сан жағынан көп тайпа саналған қыпшақтардың қолына көшті. Енді қыпшақтар 11-ші ғасырдың басында Оғыз мемлекетіндегі саяси дағдарысты шебер пайдаланып, Оғыздарды Сырдарияның орта ағысымен Арал, Каспий маңынан ығыстырды. Осылайша, 11-ші ғасырдың ортасына қарай тек Жетісу өлкесі ғана қыпшақтардың құрамына кірмеді. Қыпшақтар кейін шекарасын батысқа қарай созып, оңтүстік орыс далаларымен Қырымға дейінгі жерлерді басып алды. Сөйтіп, Донға дейінгі жерлерге өз билігін орнатты. Киев Русьнің шекарасына барып орналасқан түркі тілді тайпалар орыс жылнамаларында половецтер деп аталды. Дешті Қыпшақ даласы. Араб деректерінде Алтай тауларынан Дунай өзеніне, Балқаш көлінен Қара теңіздің батыс жағына дейінгі аумақтар 11-ші ғасырдан бастап Дешті Қыпшақ немесе Қыпшақ даласы деп атала бастады. Бұл далада тек қыпшақтар ғана емес, басқа да түркі тайпалары да тұрған. Қыпшақтар ең үлкен тайпа болғандықтан бұл аумақ Қыпшақ даласы деген атауға ие болды. Қыпшақтардың этникалық құрамы. Дешті Қыпшақ даласын мекендеген қыпшақтар Еділ өзені бойымен шығыс қыпшақ және батыс қыпшақ болып екі этно аймаққа бөлінді. Шығыс қыпшақтар немесе қара қыпшақтар бірлестігінің құрамында 16 тайпа болды. Бұл тайпаларды Елбөрі руынан шыққан хандар басқарды. Бұлар негізінен Қазақстан жерін мекендеді. Ал қыпшақтардың батыс бірлестігі сары қыпшақтар құрамында 11 тайпа болды. Бұл тайпаларды Тоқсоба әулеттік руы басқарды. Және Дунайдан Еділге дейінгі аумақты иеленді. Билік жүйесінде қатал тәртіп сақталды. Қыпшақ қоғамы жоғардан төмен қарай басқарылып, хандар және ақсүйектер, басқақтар, бектер, байлар, ру тайпа көсемдері болып жіктелді. Байлардың байлығы малмен өлшенді. Әсіресе жылқы байлықтың көзі болып есептелді. Қыпшақ саяси бірлестігінің ыдырауы. Көне түркі дәстүрін ұстанған Қыпшақ хандығы екі қанатқа бөлініп басқарылды. Оң қанат және сол қанат. Оң қанаттың яғни батыс бірлестігінің ордасы Жайық өзенінің бойындағы Сарайшық қаласы. Сол қанат яғни шығыс бірлестігінің орталығы Сығанақ қаласы болды. Қыпшақтардың күшеюінен сескенген Хорезм шахы түрлі әрекеттер арқылы хандықты әлсіретуге тырысты. 13-ші ғасырдың басында Хорезм шахы Мұхаммед Қыпшақ билеушілері арасындағы алауыздықты пайдаланып, Сығанақ қаласын басып алып, Қыпшақтарды солтүстікке ығыстырды. Сыр бойы қалалары үшін Қыпшақтар мен Хорезм шахы арасында қақтығыстар жиі болды. Бұл қақтығыстар Қазақстан жеріне Моңғол әскерлері басып кіргенше жалғаса берді. Қыпшақ қауымының ішіне кірген ру тайпалар Моңғол шапқыншылығынан кейін 15-ші ғасырда тарих сахнасына қазақ атауымен қайта шықты. Олар ежелден сыр бойын мекендеген тайпалармен қосылып, қазақ хандығын құрды. Бірінші, Найман мемлекетінің шығу тарихы туралы не білесің? Екінші, тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер қашан белгілі болған? Үшінші, Жалайырлар жайында не білесің? Төртінші, мемлекеттердің қоғамдық құрылысында қандай ерекшеліктер бар деп ойлайсың? Бесінші, шаруашылығы қандай болған? Аталған сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Найман мемлекетінің шығу тарихы туралы не білесің? Орхон өзенінен бастап, Ертістің жоғарғы ағысымен Алтай тауларына дейінгі аралықты мекендеген наймандар 12-ші ғасырдың ортасына қарай өз мемлекетін құрды. Найман мемлекетін алғашқы кезде Наркеш Дайын хан басқарды. Мемлекеттің нығайған кезі Инаныш Білге ханның билік құрған кезі саналады. Ол қайтыс болғаннан кейін Найман мемлекеті құлдырауды бастан кешіреді. Инаныш Білге қағанның ұлдары Таян мен Бұйрық хандар таққа таласып, ел екіге бөліне бастайды. Осы кезде наймандардың ішкі талас тартысын, саяси дағдарысын пайдаланған Моңғол билеушісі Темучин 1204 жылы
Наймандарды тас талқан етіп жеңіп, өзіне бағындырады. Монголдардан жеңілген наймандар Күшлік ханның басшылығымен батысқа жылжып, қазіргі Қазақстанның шығысындағы Алтай, Ертіс маңына барып қоныстанады. Ал 1218 жылы Жетісуды мекендеген наймандар Моңғол билігін бір жолата мойындады. Тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер қашан белгілі болған? Қазақ халқын құраған түркі тілдес тайпалардың бірі керейттер. Тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер 10-шы ғасырдан бастап белгілі. Бұл тайпа солтүстік Моңғолиядағы Орхон, Селенга және Керулен өзендерінің сағасын мекендеген. Керейттердің батысында наймандардың, солтүстігінде меркіттердің тайпалық бірлестігі мекендеген. Керейттер орта ғасырларда ірі мемлекет ретінде қалыптасты. Әйгілі Қарақорым керейттердің басты қаласы болған. Керейттерді алғашқы ханы Маркуз басқарған кезде мемлекет біршама күшейді. Кейіннен билікті қолға алған Құршағұз мемлекетті бір орталықтан басқаруға ұмтылса да, көрші тайпалар шабуылы оған мүмкіндік бермеді. 12-ші ғасырдың соңына қарай Тоғрұл ханның кезінде Керей елі дәуірледі. Алғашында керейттер мен моңғолдар тату қарым-қатынаста болды, бірақ біртіндеп күшейе бастаған Тимучин 1203 жылы керейттерге шабуыл жасап, өзіне бағындырады. Олардың басым бөлігі батыс аймақтарға қоныс аударды. Жалайырлар жайында не білесің? Жалайырлар 10-13 ғасырлар аралығында солтүстік Моңғолия жерінде Орхон өзенінің жоғарғы жағы мен Селенга өзенінің бойын мекендеген тайпа. Олар жайында мәліметтер моңғол деректерінде кездеседі. Жалайырлар моңғолдармен тығыз қарым-қатынаста болған. Жалайырлар тарихында Жамұқа Тимучинмен жақын дос болғаны жайлы баяндалады. 1201 жылы Жамұқа Аргун өзенінің бойында құрылтай шақырып, өзін Гурхан жариялап, таққа отырады. Бұл жағдайды естіген Шыңғысхан Керейт ханы Торымен одақ құрып, Жамұқаны жеңіп, жалайырларды қол астына қаратады. Бұдан кейін жалайырлар Қазақстанға өтіп, Жетісу жерінде тұрақтайды. Тарихшы әрі ықпалды би Қадырғали Жалайыри жалайыр тайпасынан шыққан. Мемлекеттердің қоғамдық құрылысында қандай ерекшеліктер бар деп ойлайсың? Найман, Керейт және жалайыр мемлекеттерін хан басқарған. Мемлекет өз ішінде ұлыстарға бөлініп, әр ұлыс өзіне тиесілі аумаққа ие болған. Ұлыстардың ішкі мәселесін шерби лауазымын иеленген адам шешсе, өзге маңызды мәселелер хан ордасында шешілген. Әскери саяси жүйеге негізделген мықты мемлекеттік аппарат құрылып, әскерлер ондыққа, жүздікке, мыңдыққа бөлінген. Керейлер мен наймандарда көшпелі өмір салтына негізделген мықты құқықтық жүйе құрылған. Алым-салықтың да белгілі бір жүйесі енгізілді. Мемлекеттің іс қағаздарын жүргізудің белгілі бір жүйесі болған. Олар негізінен көне түрік жазуын қолданған. Тайпаларда әлеуметтік жіктелу үдерісі жүріп, мүлік теңсіздігі айқын көрініс тапқан. Шаруашылығы қандай болған? Аталмыш тайпалардың барлығы көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан. Олар төрт түлік малдың барлығын өсірген. Әсіресе жылқы өсіру ерекше белең алған. Жылқы саны жағынан керейлерде басымырақ болған. Мал шаруашылығынан басқа аң аулау, балық аулау кәсібі де дамыды. Қолөнер де гүлденіп, күнделікті тіршілікке қажетті заттардың барлығын тайпалар өздері жасаған. Негізгі баспаналары киіз үй болған. Наймандар, керейттер, жалайырлар ірі мемлекеттік дәрежеге жете алмаған. Қазақстан жерін мекендеген бұл тайпалар қазақ халқының құрамындағы белді тайпалар. Қортынды. Көшпелі тайпалардың осы ұлы бірлестігі Қазақстан мен Орта Азияның Қытай, Иран, Византия мемлекеттерімен халықаралық экономикалық және мәдени байланыстарын кеңейтті. Түрік қағанаты жерімен ұлы жібек жолы өтетін түрік қағанаты үшін Жетісу мен Орта Азияның жер өндейтін аудандарында бекініп, феодалдық Қытаймен байланыс жасау басты мәселе еді. 6-шы ғасырдың аяғында көптеген тайпалардан және тайпалар одақтардан тұратын.
Бұл территорияда Қарлұқ, Яғма, Үйсін, Қанлы тайпалары басты рөл атқарды. Назарларыңызға рахмет.